Дамелі ханым, қош келдіңіз, көргеніңізге қуаныштымыз. Енді бүгін стиль жайлы, киім жайлы әңгіме қозғайын деп отырмыз. Жақсы, түсіндім. Сіз бізге кетеді. Нәзік жандылардың ісіне араласпай қояйын. Мархаба төрлі. Өзіміз тілдесек, сұхбаттасып, қош келдіңіз. Жайғасыңыз, міне, ар жақтағы диван сіздікі. Ал құрметті көрермен, бүгін бізде қонақта танымал дизайнер Дәмелі Жұмабек. Ал қош келдіңіз. Қош көрдік. Бүгін енді жаңа топтамаңызды өзіңізбен бірге алып келген екенсіз. Қазір енді бірден топтамаға көшпес бұрын бүгінгі күн сауалына қатысты сіздің пікіріңізді білгім келеді. Жалпы көктем сіз үшін несімен ерекше? Енді биылғы көктем, жылдағы көктемдерге қарағанда маған өте ерекше. Өйткені менің тұңғыш қызым бір жасқа толады. Керемет. Сонымен қатты қуанып күтіп жүрміз. Көктемнің иісі көңілімізде бушует дейді қосы айтқанда. Сол көктемді кез келген қыз келінше күтетін шығар. Өйткені 8-ші наурыз келатыр, өзіміздің халықаралық әйелдер күні. Сыйлық күтеміз, сонымен қатар өзгеріс күтеміз, өзімізді сәндейміз деген. Осы қалай ойлайсыз, неліктен қыздар қауымы көктем келген кезде ерекше құлпырып кетеді? Енді ол табиғаттың тылсым күші, ана жоғары жақтан бізге берілген ішкі энергиямыз, жаңадан шабытталамыз, күш қуатымыз пайда бола ма, мына ауа райына байланысты. Өйткені қыс кезінде енді көбінесе үйден шықпаймыз, ауа райы суық қой. Көктемде гүлдер шығады. Жаңадан қыздардың бәрі құлпырады ғой. Енді дизайнерсіз, көктемде жалпы қандай осы жыл көктемнен бұрын 2022 жылы қандай түстер трендте? Қандай түстегі киімдерді кисек, біз сәнді болып жүреміз. Қазір енді қателеспесем, көп дизайнерлердің бәрі мына пандемия бізге қатты әсер етті ғой осы 1-2 жыл бұрын. Сондықтан өте қолайлы кең киімдер сәнде. Ол неге десеңіз, өте бір жақсы тиіміз жағы, жаңа қыз баланың, жаңа ер адамның толықтығын, дене пішініне байланысты көп нәрсесін жауып тұрады да. Сондықтан оверсайз стилі дейді, жаңа кең. Сосын күнделікті қазір адамдардың бәрі мына тіршілікте ары-бері құбылысын бір күнде 5-6 жұмысты бітіреміз. Сондықтан жайпақ табан аяқ киіммен жаңағы қолайлы кеңдеу киімдер сәнде. Енді шетелдік сәнгерлердің, дизайнерлердің пікіріне сүйенсек, жалпы трендтің соңынан қуып керек емес деді. Гардеробыңыздың тек бір 15% ғана сол үлгідегі киімдер болса жеткілікті, қалғаны базалық киім болу керек дейді. Енді біз қазақ болғаннан кейін тойтамалыққа көп барамыз, өзіңіз білесіз. Бір тойға барғанда қыз келіншек екінші тойға сол көйлекті кимеуге тырысады. Алдында кидім деп, мысалы, ер азаматтарға айтып жатамыз, басқа көйлек кию керек. Сол сияқты енді қазақ болған соң біздің ішкі табиғатымызда бар, сәндеріміз керек, жылтыр тауымыз керек дегендей. Ал бірақ жаңағы сіз айтып кеткендей, ол өте орынды. Қазір мына заманымызда өзгеріп жатыр ғой, біртіндеп өзіңізде байқайсыз. Сондықтан да киім де өзгереді. Киімнің бір айтатыным қымбаттылығы маңызды емес. Оның жаңа сәннен кетіп қалу да маңызды емес. Ол адамның өзінің ішкі дүниесіне, сонымен жаңа барған жеріне, ортасына, достарына соған да байланысты деп ойлаймын өзім. Енді күнде біз жылтыр кие бермейміз ғой. Сондықтан жаңа кең киімдер киіп, өте денемізге қолайлы болса болды, ең бастысы. Ал қандай түстегі киімдерді киген дұрыс 2022 жылы? Менің естуімше күлгін түс, жасыл түстер. Иә, дұрыс. Осы жылы енді көбінесе күлгін, фиолетовый дейміз орысша. Сол күлгіннің бар тосқан түстері дейді қазақша айтқанда. Тосқан түстер. Қызғылт, мысалы розовыйды қызғылт дейміз, қып-қызыл емес. А қызыл түс, қара түс, ақ түс ол ешқашан сәннен кетпейтін үш түс. Оны бәрі біледі. Ал осы 2022 жылы көктемде, жазда жаңа фиолетовый түстің аймақтары жан-жағынан жаңа қызғылты бар, сұры бар, серебристы дейміз ғой, сондай жаңа не деп айтады тағы да? Фиолетовый. Күлгіндеу, голубой дейміз ғой, орысша айтқанда. Сол түстер қазір сәнде. Ашық түстер. Енді көріп отырмыз, бірнеше көйлектерді алып келіпсіз, сонымен қатар мына жерде әшекей бұйымдармен өрнектелген белдіктер де бар. Енді осылармен бір таныстырып өтсеңіз. Таныстырмас бұрын айта кетейін, осы қызды болғалы алғашқы коллекциям аты Тамирис деп аталады. Тамирис, керемет. Қызымыз екеміз тіктік, солай десем болады. Қызыңыздың есімі Тамирис. Сонымен коллекциямның алғашқы болғаннан кейін Тамирис деп ат қойдық. Енді бұл жерде өзіңіз байқағандай жаңа екі түсті қолдандым. Бірақ оның мына біреуі мысалы не деп айтамыз, оюлы мата болса, осы жерде жаңа мен айтқан сұрдың әр тосқан түстері көп мысалы. Ал бір жерінде мысалы ішкі астар дейміз. Көрсетейік. Ішкі астар дейміз, астарында бір түс қолданған.
Мысалы, мына ашекейді мен коллекциямда екі түс қолдандым. Жаңа фиолетовый және қызыл түс. Араластырды, иә? Бұны менің көлегіммен ғана емес, алған тұтынушы кез келген ақ рубашкамен болсын, жаңа жейдемен, бір түсті киіммен кисе, өте сәнді болады. Иә. Енді мынаны өзіңіз қолмен жасадыңыз ба, әлде зергерлерге бір тапсырыспен? Жоқ, мына өзім матадан өзім пішіп беру қазақша айтқанда кесіп өзім тіктім. Мына бұйымдар енді ол қазір бәріне мәлім шығар, сатылады дайын. Бірақ мына тастарын өзім тігіп осылай композиция жасадық. Керемет, міне жақынырақ алып көрсетсек. Неше түрлі түстер бар? Және жаңа айтпақшы, осы жылдың тренді күлгін түстегі белдік. Енді менің қазірде көлігімнің үстінде белдігім бар, маған қайсысы келеді екен? Иә, мен мынау келеді сияқты. Тағы көрсек болады. Осын күлгінді. Қызылда бола береді, егер ашам десеңіз, өйткені сіздің көлігіңізде күлгін және қоңыр түс бар екен. Иә. Түсінен тақсаңыз. Өте сәнді болады. Уф, асылзат, құлпырып шыға келдің ғой. Иә, бір белдік өзгеріп жерді ма? Иә. Енді көліктермен танысып шығайық. Әдемі. Көліктер енді. Көліктерін жаңа өзіңе айтқанда, иә, түрлі көліктер. Енді байқауымша, сіз кішкене қазақша стилге жақын екенсіз, сонымен қатар заманауи стилді де бір үйлестіре алған екенсіз. Енді мен қалай осы дизайн саласына келдім, оқыдым, дегенмен ішкі дүниемде қазақ деген иісі аңқып тұрғаннан кейін, мен бәрібір қандай киім тіксем де қазақша бір элемент қосқым келіп тұрады, қоспайын десем де қосқым келіп тұрады. Мысалы, иә, мынау қызыл түс дедік, иә, мынау мысалы қазір бүрме көйлектер дейміз ғой қазақша айтқанда, өзіміздің кең көйлектеріміз, бірақ бұны енді мен айтпаймын, күнделікті кимесе де той томалаққа жаңағы бір жас келіндерге әдемі сияқты, жас келіндерге орамал тағып, сырға салу, ұзатуға жаңа сырға салу, үйде қазір бәрі рәсімдеріміз көп қой қазақтың. Енді мына түймесі көзіме түсіп тұр. Иә, ол түймес күннің нұрындай түймесі, иә, асты кнопка дейді ғой енді, мына өзі темір, соның сыртынан жаңағы түйме сияқты ғып әшекеймен тастармен тіктім. Сонымен қатар наурызда түрлі шаралар өтеді, сол кезде де кисек болатын сияқты. Иә, ал жаңа күлгін түс дегенім енді мысалы мына күртешені айта кеткім келеді, мынаны өзін бөлек, мысалы джинсы шалбарымыз бар ғой күнделікті киетін, сонымен макаспен кисе өте әп әдемі болады. Көйлектің өзін жеке, көз алмай елестетіп жатырмын, көйлектің өзін жеке жаңа белдемшемен, белдемшесіз кисе болады, бірге кисе болады. Орысша айтқанда комбинировать етеді дейді ғой. Енді бағасы қай жа қалай болады екен? Бағалар енді мен өзім қазір енді үйде отырған ана болғандықтан инстаграм желісі арқылы, қазір әлеуметтік желі күшті дамып жатыр, көп жылдар бойы сол арқылы сатамын. Мысалы бұл бір экземпляр 10-ақ киім шығады ғой, содан кейін кейбіреулер размер келмейді, олар жаңа жекеме жазып тұтынады, размерлерін айтады, тұтынушылар сөйтіп тігеміз. А бағалары енді келісім бағалар, оны нақты айтпай қояйын. Енді қазақи нақышта болғаннан кейін, бір тал экземпляр болғаннан кейін эксклюзив деп атайды ғой, сондықтан кішкене қымбаттауы да болады. Көп көп рахмет, Дәмел ханым, аз уақыт ішінде көрерменге бір пайдалы кеңес айтып, сонымен қатар 2022 жылы қалай сәнді киінуге болатынын айтып бердіңіз, алғысымызды білдіреміз. Қызыңыздың қызығын көріңіз, қызғалдағыңыздың қызығын көріңіз, артынан атыстар, азаматтар, кесте тігер қыздар ере берсін дейміз, ең бастысы басыңыз аман болсын, мына кәсібіңіз әрмен қарай өрлей берсін дегіміз келеді. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі сұхбатымыз, Дәмел ханыммен сұхбатымыз тамам, ал қазір бізде шағын ғана жарнама арнамыздан алыстамаңыздар.